Қалайсыңдар? Бүгін керемет көңіл күй. Өйткені бұл NNN шоу. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Ал онда бастаймыз. Қашан көрсең қолына микрофон мен камера түспейтін. Жидесі әртүрлі болып ауысып отырады. Бүгін бізде қонақта Ақалөк. Ары қарай жалғастыруға дұғың жете ма? Поехали. Сені асырап алғаны рас па? Достарың ақшаға лақтырған кез болды ма сені? Нашақорлықтан емделіп шыққан дейді, рас па? 1 миллион саған жақсы таныс сандар. Иә. Сөйлейфа. Ол кіші негеші. Ақалөк. Ақалөк. Давай биле. Ай! Анасының. Ассалаумағалейкум. Қалайсың? Қаймай тыңдайсың ба? Иә. Менің інім Ақалөк. Қонақта бүгін Ақалөк. Ассалаумағалейкум. Шоғытты болсын. Баршамызға осындай шоу жұғысты болсын. Басайын деп атқан лайктарыңызға көп рахмет. Шоғытты болсын. Қош келдің досым. Шоуды көріп жүрсің. Қалай болған білесің? Иә. Тамаша. Осындай керемет көңіл күймен, керемет әзілмен, қиындықтың бәрін өтіп кетеді деген үміттемін. Иә, бұйырса. Ештеңе қорықпайсың? Жоқ. Қорықпайсың ғой. Онда дайынсың ғой? Иә. Онда бірінші кезең таныстырамыз да? Кеттік. Онда кеттік. Бірінші кезең. Ақалөк, бүгін мен саған сұрақ қоямын. Сен әрдайым басқа біреуге сұрақ қоясың? Бұл жолы мен. Дайынсың ба? Иә. Барлығына дайынсың ғой? Дайынмын. Қорықпайсың? Жоқ. Мен қайта-қайта сұрай беремін, өйткені көбісі сол айтады, барға айқайлай береді общем. Онда кеттік. Бірінші кезең. Саған мектеп бағдарламасы жайлы сұрақ қоямын. Жауап берсең күшті, жауап бере алмасаң әрине шелектен сынақ келеді. Білетін шығарсың енді, бұл NNN шоу. Ешқандай зиян жоқ. Кеттік па? Кеттік. Бірінші сұрақ. Мөлдір махаббат романының авторын ата. Мөлдір махаббат? Ойлап аяқты қойып білмеймін ешеге. Білмеймін. Дұрыс емес жауап білмейді. Дұрыс жауап Сәбит Мұханов. Сәбит Мұханов па не? Иә. Е-мая. Кеттік ал. Шелек таңдаймыз? Алт шелек қой. Алтау ала болса ауызға кетеді дейді. Деп. Төртіншісін таңдаймын. Төртінші. Мен келсін деп білек көрек. Нарта бөгел, қорықпайым деп сәл жүрегім әғылып тұр. Дүреге. Не болды? Ойланбайсың ғой? А? Ойланбайсың ғой деп айта берем бәріне ше. Бұл жақсылық деп ойлайды, жақсылық емес деп ойлайды. Кетіп қалсаң? Кетіп қалса не болады? Тағы да шелекті құямыз. Не деді ол? 1, 2. Ё-мое! Жақында. Кетті жақында. Жақында. Ё-мое! Ё-мое! Нормально ма? Нормально. Аз уақыт қалды. Уақыт қалды. Ё-мое! Шоғып кетті ғой, ё-мое! Негізі алмау керек басты. Қалай? Қорқасың ба негізі ланы? Ғана қорқам ба шеше? Маған қарай бас шық, ең шықты ана басына. Ақалөк, сен мен досымсың, інімсің, бауырымсың. Да былай істейік. Сұрақ қоям, дұрыс жауап берсең, екі шелек құймаймыз. Дұрыс жауап бермесең, сразу екі шелек құямыз. Екі шелек? Иә. Кеттік. Кеттік па? Кеттік. Бастаған соң соңына дейін дейсің ғой? Иә. Ақмешіт қай қаланың бұрынғы атауы? Ақмешіт? Иә. Білетін сияқтымыз жа? Айтсай? Білсең. Ақмешіт. Мен КВН-нен де көрдім жа Ақмешіт деген команда болды. Немесе қайсы екі шелек қой? Әдет дегендей. Қызылорда. Қызылорда? Соңғы жауап қой. Ақмешіт. Мен бір сояқ жақсы. Ладно, Қызылорда ала берсінші. Ақмешіт қай қаланың бұрынғы атауы? Дұрыс жауап Қызылорда. Мәссам. Дұрыс аттың ба не? Иә, дұрыс аттың. Жоқ, Қостанай деп ойлап қойдым. Екідей де қылып кеттім ба? Иә, екіншіден. Келесі. Жұмыр қылыш күйінің авторы.
Жұмыр қылыш. Асылбек Есіп. Кім ол? Детство дейтін несі бар еще. Иә. Сол Асылбек Есіп па күйші? Жұмыр қылыш күйдің авторы кім? Нақты жауап. Асылбек Есіп деп ойлаймын. Ендеше дұрыс емес жауап. Махамбет Өтемісұлы. Жұмыр қылыш деймін саған. Махамбет Өтемісұлы. Иә. Олай ят болды, Болды да кәдімгі. Торғайлық ақын Саят Әбенов демегенге шүкір. Кескін екі шелек бірден. Қай шелек таңда? Екі төбелесетін нәрсе таңдап қойып, екеуі бір-бірімен төбелес жүрмес. Ажде ба? Иә. Басын қысымен, соңғысын керек. Басы мен соңы. Бірінші кеттік. Жақсы таңдау. Бұл жақсы таңдау. Магазинде қандай? Бұл өте жақсы таңдау. Қорықпа, көзіңді жұмамыз. Жақында. Ол кетіп қалды. Ой жоқ, шығып кетті ойыннан. Тағы бір шелек. Не ма? Иә, үстен. Қала бере ма не? Қала береді ол? Сәл арта текші, дұрығы? Арта текші? Давай, жақында. Пожалуйста. Бірінші шыққандарға шыдамадың, басыңды алып қойдың негізі. Бір ескерттім. Енді бағана бірінші шелек дедім, осы бірінші шелек таңдайын. Дұрығы. Йолы. Енді әдеттегідей, барлығының қорқатыны. Не жады оны? Сәс па? Йолы! Дұрығы! Жақында. Болғанда шыдамадың негізі. Йолы! Реально қорқынышкен. Мен қатты қорқатыным ғо. Бай. Өзім ашып кеттім ғой. Болмады негізі, шыдамадың болғанда. Болғанда шыдамадың. Йолы! Ала, дұрығы. Екіншісін ойажам. Чау қорқыстаны. Кеттік. Тұра бер. Ақалек тағы да ережені бұзды. Тағы да бір шет өзім таңдайым. Үшінші шелек. Сұрақ қойып жатқан жоқ. Йылла. Одан қашсаң енді тағы төгем. Бір, екі, жақында. Нормально, қорқпайсың одан. Уақыт кетті. Уақыт болды ма? Жоқ. Болса кен. 15 уақыт болды. Қалай сезім? Алып кете берсеңіздер болады. Аяқтар жаман екен ғой анан. Өзім қойып көрші басымды. Басқаша екені бір шығатын сияқты көреді. Бұл ғой. Пауық нереально енді. Пауықта қатты қорқам өзім. Ақалек, саған тағы бір керемет ұсынысым бар өткенде. Көптеген сұрақтан өтіп жатсың. Қазір бір сұрақ қоям. Дұрыс жауап берсең, ешқайсысы құйылмайды, ойын аяқталады. Дұрыс емес жауап берсең, бірден екеуін төгетін болам. Болмаса негізі әлі 2-3 сұрақ бар. Оларға точно жауап бермейтін білем. Ардан қолап жатырмын ғой, миллионға да не қылды. Иә. Кеттік ба онда? Аяқылай. Келесі сұрақ. Адамның денесіндегі ең үлкен мүшені ата. Адамның денесіндегі ең үлкен мүше. Сүйек жата ма екен? Сүйек, білмеймін. Ең үлкен нәрсе. Сүйектен де үлкен нәрсе бар шығар. Мүше. Иә. Мидан өкпе үлкен, иә? Ауқымдық жағынан да үлкен. Салмақ жағы емес. Уақыт кетті, уақытың өте аз. Тамыр болса ұзын болады ол. Тамыр жата ма екен? Білмеймін. Вена оққан ғой, 42 километр болады деген. Соңғы жауап. Так, соңғы жауап. Адамның денесіндегі ең екен. Бүйрек па, өкпені ажырда, дәуір тыныс алатын сана. Сол деп ойлаймын. Бүйрек немесе өкпе дейді. Атымды қолып тұрмын. Адам денесіндегі ең үлкен мүше. Дұрыс емес жауап сенікі. Тері. Тері? Иә. Тері ең үлкен ғой. Елесіп тұрдысың ба? Бұл да мүше ғой. Екі шелек, сонымен ойын аяқталатын болады. Жақсы ұсыныс бердім. Міне бірінші шелек. Примерді біліп тұрмын же. Бірінші шелек. Жаман ғой да. Бірінші шелек төгейін. Өте керемет шелектердің бірі. Жаным. Тұр. Фула брекданс беріп отыр.
Екіде. Демей. Уақыт болма. Фристайл етіп отыр. Әрине уақыт бітті. Болды. Йо-май. Құттықтаймыз. Бітті. Ал Ақалек, барлық сынақтан өттің, керемет. Жағдай қалай? Нормально. Öyle. Қорықпай деді, бір жаман қорықпай деді. Ары қарай жалғастыруға духың жете ма? Поехали. Поехали болса, кеттік, let's go дейді ғой. Олай болса кеттік. Екінші кезең. Кезектен өтіп көргесің ба, Ақалек? Жоқ, бірінші Бірінші рет, бірақ кинолардан көргесің. Иә. Екенін білесің. білем. Мен сұрақ қоям, сен тек қана дұрыс жауап бересің. Дұрыс жауап бермесең, профессор мырза анықтайды, дұрыс емес екенін. Бастаймыз ба? Кеттік. Бізде екінші кезең. Бастайық онда. Бастасақ. Ал Ақалек. Дайынсың? Дайынмын. Дайын болсаң, мен де дайынмын. Так. Сені асырап алған рас па? Асырап алған рас. Жылақ қалды. Жоқ. Жоқ та. Ауыр сұрақ, негізі ауыр сұрақтар көп. Асырап алған деген. Жоқ, онда жоқ. Құдай шықпасын. Асырап алдыңдар ма? Қайта ба? Әке шешең біліп қойды ма не деп? Келесі, күлмейміз? Болды. Қызың бар ма? Жоқ. Перваш болып таяқ жедің ба? Иә. Достарың ақшаға лақтырған кез болды ма сені? Иә. Болды. Қызың тастап кеткен кез болды ма? Жоқ. Тастамаған қыз. Жоқ. Тастама. Өнердегі ағаларының атын пайдалаған сәт болды ма? Болды. Мысалы, Мысалы, концерттер кіріп кететінбіз. Баяғыда. атын айтып па? Иә. Концерт кіріп кетейікші деп же. Оған. Таяқ жеп қалған кезің болды ма? Иә. Білесің. Баяғыда ауылда. Сайға кетіп барады, құлап қалып сөйтіп. Қаладан келген балам сөйтіп не алғам. Өзі тайквондоға қататым ол кезде. Одан кейін. Тайквондоға қатысып таяқ жеп жатсың бірақ. Иә. Сондай қызық болды. Есеппен дос болады дейді, рас па? Есеппен? Жоқ. Жұлдыз аурумен ұшырап көрдің бе? Сондай болмады. Танымал блогерлерден түсірілім кезінде отказ алып ренжіген кезің болды ма? Танымал блогерлерден ба? Түспей ме видеоңа деп? Әлі болмады. Білмеймін, көп болып қалар. Сені оңай ақшаға жақын дейді. Шындық па? Қиын ақшаға жақынмын негізі. Қиын ақша, оңай ақша жақын емессің. Жоқ. Олақпын. Келесі сұрақ. Нашақорлықтан емделіп шыққан дейді, рас па? Нашақорлықтан ба? Наркоман болып емделіп шыққан дейді, рас па? Жоқ. Құдай сақтасын. Бір қыздың аяғын ауыр етіп тастап кетті дейді. Солай ма? Оны кім айтып жүр сіздерге? Солай ма? Ол негізі айта берсем ол ма? Айта бер. Негізі осы уақыттан жасырып келдім негізі. Түбінде енді кез келгенде өтірік айтып жатсыз ғой. Нұрға өтіріктің арты бір тұстан деп. Кейін ашылып қалар. Бір қызым бар негізі. Ойнап құдай сақтасын. Ондай емес тұратады. Білем көреміз. Вообще қызбен жүрмегем негізі мен. Вообще. Я жоқ, бір қызды аяғын ауыр етіп тастап кеткен дейді, рас па? Жоқ. Құдай сақтасын. Өзіңді Ақтөбеден шыққан нөмір 1 блогермін деп мақтанасың ба? Конечно. Иә. Нөмір 1 деп санайсың ба? Иә, номер 1 деп санаймын өзім. Осымен сұрақтар аяқталды. Бітті ма? Иә. Профессор мырза қанша пайыз шындық айтқанында айтатын болады. Негізі көп әзілдеп жауап бердің кейбіреулерінде. Мүмкін әзілдің ішінде шындық бар ма? Оны да білмейміз. Негізі 100% шындықты айттым мен. Негізі. Арасында бір әзілдедің де. Арасына енді әзіл тықтым мен сөзін аша. Шоу ғой. Құрметті көрермен, біздің профессор мырза айтқанша, сіздің ойыңызша
Ахалюк қандай сұрақтарға өтірік, шын жауап берді, жаза кетсеңіздер. Ал біз қазір қанша пайыз біздің профессордың бойынша анықтайтын боламыз. Профессор мырзаның айтуынша 33% өтірік айтты. 33%? Иә. Қалай ойлайсың? Неге олай шықты? Мен асырап алды ғой сол негіз. Ойнайсыз? Негізі мен шынымен 100% айттым, білмеймін. Бүгін істемейді шығар Нұрға. Бүгін істемейді шығар. Может, сен әсілдеп жауап бергендіктен мүмкін солай болды ма? Сосын аяғым негізі баяғыдан нервістеп бүйтіп ше. Дірілдей ма? Ол да бар шығар. Дірілдетпей отыр деп айтты ғой. Осымен, осылай 33% жалған деп тұр. Неге 100% айттың Нұрға? Соңғы шешімді оқырмандар айтсын, сен 100%, біз 33% өтірік деп отырмыз. Профессор мырза, сізге рахмет. Көп-көп. Ахалюк, саған да рахмет, барынша жауап бергеніңе. Ал ендеше, екінші кезеңіне өттің. Онда үшінші кезең. Үшінші кезеңде менің және қонақтың алдында ішінде 1 миллион теңге жасырылған 2 чемодан тұрады. Кезең басында қонақ екеуміз сулифа арқылы кім бастайтын шешетін боламыз. Жеңген адам чемоданды ашып көру немесе чемоданды таңдау құқығына ие болады. Екі нұсқаның бірін таңдап, ол өз чемоданын ашып көруді шешсе, келесі адам 2 чемоданның біреуін таңдайды. Егер ол қай чемоданда миллион теңге бар екенін таңдау арқылы тапса, ақшаны өзімен алып кетеді. Ал егер оның таңдаған чемоданы бос болып шықса, ақшасыз қалады. Бұл үшінші кезең. 1 миллион саған жақсы, таныс, сандат. Қазір сен 1 миллион теңге жеңе аласың. Ойын шарты бұлай. 2 чемодан тұр білесің. Үйреніп қалған чемодан деген нәрсені. Екеуінің біреуінің ішінде 1 миллион теңге бар. Қазір сулифа жасаймыз. Ұтқан адам таңдайды. Мен ашып көрсем, сен сұрақ қою арқылы ақша қайда екенін табу керексің. Немесе сен ашып көрсең, мен сұрақ қою арқылы ақша табу қайда екенін табуым керек. Түсінікті ғой? Түсінбесең, түсініп аласың, өйткені 1 миллион теңге керек екенін білем саған. Менен ұтылсаң 1 миллион теңгені бәрі маған бересің. По-любому. Ал, дайынбыз біз, сен де дайынсың ғой? Дайынмын. Онда бастайық. Сәл жақында. 1, 2, 3. Сулифа. Так. Асықпайым. Білем ғой. Мен таңдаймын ғой не істейтінді. Мен ашам. Сен сұрақ қою арқылы табу керексің. Давай, сөйтеміз. Ал ендеше, мен ашып көрейін деп жатырмын. Кеттік ал. Ұстамаймыз. Вообще. Ақша бар ма? Ақша? Бар. Бар ма? Бар. Шын мен? Шыны мен. Ода ақша жоқ. Ода ақша жоқ. Ода ақша бар. Ода ақша бар. Егер де мен ашсам, ақша болмай қалады ішінде, мен ұтылып қалам. Егер мен ашсам, сен ұтасың. Өте дұрыс айтасың. Мүмкін болмай қалса ше. Мүмкін менде болса ше. Онда бұл ойын. Егер миллион теңге ұтып алсам ше. Страховка болады, осыда менде ше. Түсініп тұрмын. Мен де бергім келіп тұрған жоқ. Мақсат тауып көр. 1 миллион. Немесе 1 лимон. Мүмкін оның ішінде лимон шығар. Ақша мында бар, мында жоқ. Әрине. Көп созбаймыз. Онда ең жылдам таңдаған адам болсын сен. Көп сұрақ қоймай. Ақша менде бар. Болды. Таңдау өзіңде. Әуелі Алла, одан өзіне сенім Нұреке. Ақшамнан. Ақша жоқ. Сенде ақша бар. Сен қайсы таңдайсың сонда? Дата түсінбеймін ашып. Мен таңдаймын. Ақшам. Бұда ақша жоқ болады, короче. Или сенікін ашайын ба? Бұла, ақша кезде ақша ол керек та? Ақша болды. Все, мен ашам. Сен ана таңдадың ғой? Бұл соңғы шешім айтшы, қайсы таңдайсың? Соңғысы, мен ашу керекпін мақсат, онда мен аны ашайын. Екеуміз орналастырайық. Ахалюк ең жылдам таңдаған адам болды. 1 миллион теңге бұйрама жоқ па, оны қазір шешетін боламыз. Менің орныма кел. Мәртебе. Мәртебе болса бауырым сенде. Әйді айтты. Онда
Үшін санайым, ашсаң болады. 1, 2, 3. Аш чемодан. Негізі Ақалек 1 миллионға жетсе, маған жетпей қалса, маған 1 миллион беру керек. Жетсе, мен оған 1 миллион беремін. Аш. Сағыл күші негеші. Ашайын ба? 1, 2, 3. Ой-ой-ой! Әрине ақша берген ажаға. Саған сүйдің ғой дүреге. Ешкімге сүйдің olmayды. 1 миллион теңге. Ақша менде және жобада қалды. Бұл енді інінен бауырыңа деген көмегің деп түсінем. Мына жаққа өтсең болады. Мен көңіл күйің түсіп кетті. Нормально? Нормально ба? Нормально. Арамызда 1 миллион тұрып қалмаған жер. Айтам, ақша дегені ма? 1 миллионға жетсең, мен саған беремін 1 миллион теңгені. Болды. Бұйырса Ақалөкке тіркеліп қойыңыздар, 1 миллионға тезірек жетсін. Көңіл күй түскен жоқ қой. Вообще? Түскен сияқты, бірақ былай қарасаң. Сәл алдап қалған сәл. Істейін бұны. Мен сендім да ба? Сенгенге шатшан өледі да сен. Сенген енді мен саған 1 миллион берем деп тұрмын, бірақ қай сөзбен сену керек екенін өзің білесің ғой. Иә. Ал енді оқырмандарға бір ауыз сөзің, осыдан шығатын қорытынды. Өзіне сен, өзіңді алып шығар. Білімің мен ақылы екі жақта. Бүгін бізде қонақта болған керемет көңіл күймен, керемет осындай оқырмандарын қуантып жүретін, әрдайым барлығына көмектесіп жүретін Ақалек Ақылбек. Келесі қонақ кім болғанын қалайсыздар? Комментария жазып кетіңіздер. Және де каналға тіркеліңіздер, міндетті түрде. Сіздермен бірге болған NNN шоу келесі кездескенше!